Акшылыкпаалы караушылар, эфирде Карашай Шеркеш Өкмөт Теле радио компаниянын новой бөлүгү. Берем соң кабардар. Астраханда айтулуу ногай алимы Абдурахман Умеровдун калдырган асабалыгына аталган биринчи конференция узду. Карашай Шеркеш автономдуу областынын 100 жылдык мерекесине деген дубликада Ажмагомед Катаганов. 2021 жылдын тербиялаушысы деген конкурстун биринчи шери тоозду хабарлайт Рабиат болду. Правительство үйүндө Республиканын халкы ийинин 22-ші сессиясы озду. Мында 20-дан артык сурау каралды. Толук хабар биздин алдыда репортажда. Адетинче сессия гимнан басланды. Кворумды беркиткенден соң депутаттар өз кылыкларын басладылар. Ишкы эшләр министрлыгының башчысы Александр Мельниченко өткен елдың тамамлары хакында билдирүү етті. Депутаттар уга бірнеше сурауларын бердилер. К счастью, на сегодняшний день мы можем констатировать, что в республике обеспечена и стабильность, и спокойная атмосфера, тоже благодаря работе Министерства внутренних дел по Карачаево Черкесской Республике, конечно, совместно с другими правоохранительными органами. Значит, министр ответил полно на все те вопросы, которые были поставлены депутатами Народного собрания, которые заранее ему были эти вопросы направлены. Он на все эти вопросы ответил. Считаю, на сегодняшний день взаимодействие должным образом налажено. Республикадан быйылгы бюджетине түрлөн сөздөр киргизилдилер. Быйыл биздин республикага кошумча болуп 140 миллион манеттен артык акча түшөк. Онун артык кесегин саалык сактоо тармагына, курулуш тармагына МЖКХ министерствосуна пайлаяклар. Республиканын жашоочуларынын айрым кесегине жардам этер акында депутат Муса Экзековдун эткен проектин депутаттар макул көрдүлөр. Изучив опыт субъектов Российской Федерации, мы увидели очень хорошие законы, которые действительно очень серьезным образом помогают социально незащищенным категориям детей, детей-инвалидов, детей, у которых есть родители-инвалиды. Изучив все направления, мы в общем, вносим в законопроект новый весь опыт, который есть в России. Онан өзгө болуп депутаттар көп халк ыйлатан амалламаларды озгаруу акында законга яңы статья киргизтилер. Фарида Сидахметова, Али Бостанов, соң хабарлар. Утайның соңында Астраханда айтулы ногай алимы ярыкландырушы Абдурахман Умеровтун калдырган асабалыгына аталган биринчи конференция узду. Толусунча Алимат Матакаева хабарлайт. Айтулы ногай ярыкландырушы, алим, редактор, көрнекле дин аракетчи, 19-шы өмүрдүн соңунда, 20-шы өмүрдүн басында жашаган Абдурахман Умеров ногай маданиятына нумай үлүсүн киргизген. Онун калдырган асабалыгына аталган Аштарханда озган биринчи Умеровлордун окууларына ян-яктан көплөгөн алимдер жыйылган эдилер. Тарых илимдеринин кандидатлары Виктор Викторин, Ахмет Ярлыкапов, Андрей Сызранов, тарых илимдеринин доктор Даниил Кыдырниязов, дин кулакчылары, жогору окуу отандарынын студенттери. Амаламанын ұйғынлаушысы Россияның Азия кесегінің дын управлениесі болды. Иконөлмілік құлығын бізім республикадан алим Аминат Курмансейтова оқыды. Бірінші білімді ол алған Астрахан мектеплерінде, медреселерінде соңында өсу үшін, өстіру үшін білімін балашағында 14-15 ясында ол қазанға барып, белгілі Шығабудин Марджинидің қолында оқып, онын соң құтылған, ары болып құтылған, оны онда Марджани қалдырып, олында 2-3 жыл оқытушы болып та медреседе сілеген. Соның себеп мында Астраханға қайтқанда, ол ярықландырушыларға тағылып, өзі Астраханда новометудный школ ашқан. Ол новометудный школдың мектеп медреседен не басқалығы болған. Мында олар светский дисциплиналар кіріскенлер. Өйткенім физика, астрономия, қайым, литература, философия, зат, сонды затлар кірген. Орыс тілді үйреткенлер балаларға медреседе, мектепте.
яны Йорықпан үйретіп басылаған. Ол мында қайтқанда Астраханьға Исмаил Гаспринскийдің еңілісіне тағылған. Емсо Исмаил Гаспринский оқуды, білімді, кітап, газет, журнал шығаруды, мұсылманлардың ішкі дүниесін көтеріп, олардың оқымысларын көтеріп, Европадың белгісіне әкеме шалысқан. Сонымен сол мәселелерді соға еріп, оның еткен сиестілеріне нелеріне барып, программаларды нелерді түзетіп, ол сондай оқуды, оқу Йорықларды Астраханьда да түзеді. Бұл конференциядан толық хабарды Киликимада кеш яхшы болсын республика деген беруімізде қарамаға боласыз. Алим Матматакаева, Магомед Казбаев, соң хабарлар. Келек ел біздің юртымыздың мерекелі ел олады. Қарашай Шеркеш автономлы областының 100 еллығына рас барып, өз берулерімізді юртымыздың өрленуіне үлісін кіргісткен адемлер ақында хабарлаймыз. Толық хабар Алимат Матакаевадан. Үкметлік службасының ветерана Жмагомед Ережеп Олы Катаганов Қарашай Шеркеш автономиялы област заманда құлығытып баслап, республика түзіліп аяқ үстіне тұрған заманға дейін ісілеген. Іс юлын комсомолдың инструктор болып баслаған Жмагомед Ережепович республиканың правительствасының башысының орынбасарына дейін еткен. Сіз республиканың түзілуінде көргесіз, областын шешекке атқан заманында көргесіз. Соның ақына бұл бізім хабарласуымыз, ем хабар айтсаңыз екен, сіз 1972 жылда кегес құлғытпеге, о заманда областын шешекке атқан заманы айтсы отуыма, со есіңізде қалай қағансың? Област балкома құлғытпеген заманда 1972 жылда, сен айтқанша, со елдің екінші кесегінде бізім областы. Алемет заводлар, фабрикалар салынатан еді. Малшыларға, туаршыларға, сершауға үйкен комплекті түзілетан еді. Колхозлар, совхозлардың базалары күті түрленіп байып баратан еді. На етімсілер бізді қуандыратан еді. Владимир Славович бек сүйінетан еді планлардың еткерді. Соның арасында перестройка басланды. Перестройка басланды, әлбетте салой қыралымызға бұғынды бұл бізім республикамызға да ең әл берілмеді, реформалар алындылар. Сотума, мне область қайды әлдеді, қалай ел оқытылады, қайтып болдыды, мне ертіміздің келейік яшау қайтып түзіліп басладыды. Оның арасында ойсыз реформалар қосылды. Оннан соң приватизация басланды. Шалғы шалғандай етіп, өзінің яман яғына олар көрістілер. Оборонлы промышленность өзінің продукциясына заказлар таппай явылылар. Басқа предприятиелер ана алдыңы түзілген йосықлар үзілді. Олар өзілерін тоқтады. Маңлаған адемлер құлықсыз қалдылар. Совхозлар, колхозлар шашылдылар. Соны көрген біз бек қайғыратан ек. Жмагомед Режепович, әлбетте реформалық ауырлықлардан соң, реформадан соң қадей енді қиындықтармен распаға амалсыз болдыңызды? 1993 жылда болатын сессияда депутаттар Ставрополь крайдан шықпаға деп тоқта салдылар. Неге? Десең, Ставрополь бізді өмір-өмірге өзін бір районда етіп сақлайтан еді, қарайтан еді. Бізде телевидин жоқ еді о заманда. Бізде кітап баспалатан басқа орган жоқ еді. Бізде олар бізге Москва варяқ болсақ, олардан разылық алма келеді. Біз руководство облисполкомның құлықшыларын, завод делаларды етіп болсақ, ол Ставрополда крайисполкомнан сұрамаға керек. Жмагомед Режепович, республикада көп түрлі үністер сақлайтан еділер, алдыда көп құлықты бажармаға керек еді, ол парламенті түзбе керек еді, депутатлық корпусын кеплеме керек еді, соту ма? Қайты бажардыңыз сол құлықларды, сол ауыр құлықларды қалай өттіңізді, қалай еттіңізді?
президентин указом ман ярдамшы согласительный комиссия түзілді. Сонда Филатов башысы еді. Со комиссия құлығы етіп басады. Кеше күндіз со комиссиядың күшімен закон алынды, яңы закон. Аб органы государственной власти республики. Бізім сүйінемшігі 5 мартта 1996 елда депутатлар өзін сессиясында бірінші республиканың бірінші конституциясын алдылар. Конституциясын алғаннан соң ол депутатлар мына конституцияның ақына айта келіп ол депутатларға сол депутатларға Владимир Исламович, Хубиевка, со еткен құлық, үйкен құлықлар үшін бүгін ақ-жүректің разылығымды айтамын. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Россияның Ілімі Академиясы Ноғайдың белгілі жазушысы, Қарашай Шеркеш Республиканың халық жазушысы Иса Суинович Капаевты Адабиат ем білім пропагандалау бөлігінің ағза корреспонденті етіп сайлаған. Иса Суинович Ноғай ем орыс тілінде баспаланып шыққан 40 кітаптың авторы. Оның асарлары «Современник», «Советский писатель», «Советская Россия», «Молодая гвардия» ем сондай басқа кітап баспаларындай шыққан. Язушыдың шығармалары Қазақстанда, Турцияда, Болгарияда, Украинада, Польшада баспаланғанлар. Иса Капаев халықлар ара ем россиялық адабиат премияларының иесі болады. Сөйлеп болса, бүгінгі күн алақында қысқа білдіру. Науруз айының 29-сында республикада болуқлы күн. Черкес қаласында кеше ауа 1-2 градус, күндіз 8-ге дейін елі. Ноғай районында болуқлы кеше ауа 2-3 градус, күндіз 9-10. С 7 по 10 апреля выберите мебель, предметы интерьера, материалы, комплектующие и оборудование для деревообрабатывающего и мебельного производства на выставке «ЮМИЦ». Краснодар, Конгрессная 1, Экспоград Юг. Бесплатный билет на выставку по промокоду «ЮМИЦ» на сайте yumits.ru. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Биберленд. Миру сыр. Грандиозное шоу династии Багдасаровых в Кисловодском цирке с 13 марта. Срочно! Продается офисно-гостинично-развлекательный комплекс в городе Новоалександровск Ставропольского края. Гостиница, ресторан, бильярд, летнее кафе, теплица, две автомойки и банный комплекс. Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі кастинг қозғарады. Телевидениеге Ноғай тілін игі білген ведущий эм журналист іске алынаяқ. Тол хабарды төміндегі номер арқалы тел соғып білмеге болас. Семь утра. Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Донбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фисков. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тиберде, Учкулане. Был Карачай шахардан тебе лигетери газ бургалана тартып пожар мурат барды.
Черкесск хабыз ғоқу медейш зұппейтім зағызы көжініға оқуға қыршы көчініш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканабы құрылысы баслайақ. Абаза район ақыт көрпінула адзы ағаза адра көріц айбзи қара қазлы, еге амбру көрі аша ахтырала анхараква ауши. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі кастинг қозғарады. Телевидениеге Ноғай тілін игі білген ведущий әм журналист іске алынаяқ. Тол хабарды төмендегі номер арқалы тел соғып білмеге болас. Ноғай районында 2021 жылдың оқытушысы деген муниципал конкурсын тамамлары соғылды. Еңгуші болып Еркен Халқ Орта Мектебінің тарих бойынша оқытушысы Мадина Бадракова танылған. Бұл конкурс әр ел сайында ұзады бізді, елден елге қызықлы бола береді. Мына елда 2021 жылда 6 адам болып қатынастық. Ол Икон Халқ ауылының, Қызыл Тоғай ауылының, Еркен Юрт, Әділ Халқ, Еркен Шахар, Еркен Халқ ауылының оқытушылары. Әрбір оқытушы өзінің мектебінде еңіп, муниципалға шықты. Мен тарих дәрісін беремін. ФГОС программадан себеп дәрісімді түздім. Оның бек қызықлы болсын деп, соғыстың видеосюжетін кіргізкемен өзімің дәрісімге. Енді түрлі-түрлі кептен болып дәріске кіргіздім. Сол себептен біраз қызықлы болған деп білемін. Әрбір адам, әрбір оқытушы болсын, басқа не болсын, өзінің құлығын сүймеге керек. Өзінің құлығын ару біліп, сүйіп, құлық етсе, еңме, бек еңіл болақ деп білемін. Өзінің құлығын бек ару біліп, өзінің балаларды сүймеге керек. Ама сен балаларды сүймесең, құлығыңды ару білмесең, еталақ тұсын көп құлық. Саулай яныңды беріп, мен құлықта ұжы 9 жыл құлық әтемен. Янымды беріп әтемен балаларға, балаларды бек сүймен. Янымды беріп, дәрісілерді сүйтіп әзірлеймен балаларға қызықлы болсын деп. Балаларды сүйіп, сүйтіп әтемен. Еркен Шахар орта мектебінде ата-аналар ЕГЭ-ді өттілер, еңгіл болмаған сынау уақытында Фарида Сидахметова хабарлайды. Бұл мектептің оқушылары өтек ЕГЭ-ді бірнеше яңылықлар кіргізілер. Олармен таныстыру үшін, емсаулай бұл еңгіл болмаған сынаудың қалай өтегін білдіру үшін, Еркен Шахар орта мектебінде ата-аналарды ейіп, бастып оларды бұл яңылықлармен таныстырдылар. Ата-аналардың ішінде Ноғай районының администрация басшысы Мұрат Хапиштов та бар еді. Әуелгі еларды еске алсақ, егіді өткен заманда көп яңылысылар да боладылар. Соның үшін Мұрат Азаматович оқытушыларға өз сұрауларын бермей болмады. Другой постороннего человека старается обойти даже. Не рядом пройти, а круг дать обойти, если человека не знает. Это психологические нюансы, как я не знаю, не все одинаковые психики. Если мы раньше сдавали, сидели, да, мы знали наш преподаватель, который нас вел, мы знали, садились, описали, у нас нервоза не было, мы аккуратно все это. А сейчас в такой обстановке чужие люди. Мало ли это ваши родственники и дети, например, если поступают в спортивный вуз, да, или там в военный вуз. А у меня есть грамоты там по борьбе, по боксу, ну, чем я занимаюсь, главное, чтобы ребенок серьезно занимался, да, они будут учиться при поступлении в вуз. Да, на самом деле к ЕГЭ можно добавить еще дополнительный балл. Сынау өріс тілінің баратаны еді.
орыс тілін игі білсем де, дұрысын айтсақ, бұл сұраулардан, ем сабақлардан мен өзімді бір затты аңламадым. Елбетті біздің балаларды сынауға ертеден әзірлейділер, ама бәрі түрленісілерді санап қарасаң, мұнда балаларын тұл, икон әдемді басы айланма болайық. Ама оқытушылардың айтуларына көрі, балалардың оларды өткендей күшілері бар, ем закон яғынан еш бір затты шеклендірмеге керек тұл. Ринат Камбаров, Ноғай район администрацияның юристі, ем өзі де бек білімлі әдем сынауда қатынасты. Бүгін сен мында пробный егі деп айтамыз, сосын абалабада қатынастың. Ем қалай көресің, бүгінгі біздің балалар алатаған білім. Ем біз заманда алатаған білім. Бүгін басқалығы бар, соны сездің ме сен бүгін? Мен сездім, әже. Өзім де мына Еркін Шақардың школын мен туғанмын. 1997 жылда біз заманда біраз басқа еді. Алатан дерстерімізде оқытушылардың айтатын сөздері де басқа деп білемін мен. Сөйле менің мында қыз балам оқиды. 4-ші класта. Сонымен өзім де ойланатам мына егердің мәнісін білсем екен деп. Бұл мен ата-аналарды шақырып, егелер қайтып берілетін, біз өзіміз көрдік, өзіміз яздық. Манесін енді мен аңладым. Балалар зат оқитанын, қайтып дерістер алатанын, айтып білім алатанын, мен оны аңладым бұл. Бір қиын деп айтпау ойлап қана шымен. Но қайсы заманда да оқысам, арызат оқ білім. Сон білім алғанлар, білім алып білген балаларға мен ойлайман егерді бермейді еңіл болақты. Не зат юрар едің сөп бізің балаларға алғыда? Мен зат юрайым. Ата аналарды ең арызаттық. Сол балалары ақылы болса, атаны қуанады. Сол білім алсынлар, алдыға басларын көтеріп қарасынлар. Сол қайда осаларда біздің халықтың атын, Ноғай районы атын ең игі яғынан көрсетсіндер. Ең қай яқтан деп сұрасалар, на балана ол, ана ең көп ақылды балалар шыққан Ноғай районына деп айтсындар. Сынауды өткеннен соң ата-аналар әлі де көп сұраулар берділер, төгірек столдың құлығында қатынастылар. Фарида Сидахметова, Рашид Токов, соңғы хабарлар. 2021 жылдың тәрбиелаушысы деген конкурсын бірінші шереті озды, хабарлайды Рабиат Кокова. Я слабею! Что такое? Что произошло? Коллеги, обратите внимание, мы с вами близки к цели. Сейчас мы должны приступить к изготовлению волшебной витаминки. Йоқ, бұ театр тұл, бұ кішкі сабилер. Олар әлімі тергеушілерді шынты актер кевінде ойнайдылар. Алған білімлеріне көре балалар ден саулықты қалай шынықтырма керегін енді игі біледілер. 31-ші балабаудың тербиялаушысы Айда Наймановадың айтуынша олар сабилермен бірге «Стоп коронавирус» деген проект әзірлегенлер. Өз ұсталығын өстіргенімен біргесіне Айда балаларды ден саулық яқтан білімлерін кеңейтіп, игі қасиетлерді сіңдіреді. Мен бүгінгі дерісімді 4-5 жасында балалармын. Бала бауында құлық өткен заманда өзімнің әрекетімді, өзім жүрегімдегі білімлерімді, тәрбиелеуімді балаларға жеткермей сағынамын. Біз бүгін республикада икон конкурста қатынасамыз. Сол қатынасуда икон мәне мен беремен балалардың білуіне денсаулықларын беркетпеге. Сөйлеуге біздің қыралғымызға мараз келген коронавирус соны балаларға еткермеге. Мен бүгінгі конкурста қатынасқаным үшін бек разыман, бек өктеммен. Неге десең, надей конкурслар бізге икон өктем, жоғары білім береділер. Әрбір конкурсант өзіне бір планка салады, соны көре біз шалысып құлық өтпе керек біз. Дерис тек сабилерді тұл, ясы иконлерді де қызықсындырды. Енді сабилер мәселелерді қалай шешпе керегін яқшы біледілер. Ашық дерислерді озғару Россиядың ел тәрбиелаушысы деген конкурста еңуге бір икон адым.
қатнасушылардың әзірлігі йоғар өлшемдейді. Әлбетте, білім яқтан күшлі адемнің егері, ымтылысы, болымлығына сенуі тағы артығыра қуат беріп алдыға адымламаға демеу береді. С каждым годом у нас приходят все время новые кадры молодые, которые владеют информационными технологиями, работают с детьми уже по новым образовательным стандартам, которые у нас приняты в 2014 году. Интересные материалы, конкурсные материалы, готовятся к урокам. Очень много, вы видите, обратили внимание сегодня вот именно занятия по исследовательской деятельности. 2021 жылдың тербе алушысы деген конкурстың тамамы Кокок айының 9-ында ұзаяқ. Еңуші болса, россиялық өршімді бізім юртымыздың атынан ортақшылық етек. Рабет Кокова, Альбина Ламкова, соңғы хабарлар. Өз берулерімізде біз COVID-19-ған күрес бардырған медиклерін ақында хабарларымызды бардырамыз. Сондай врашларын ақында Алимат Матакаеван сюжетінде қараңыз. Зульфия Мижева икон халқта терапевт болып құлық еті тағаны онды көпте болмайды, тек бір ел. Онадан алдын яс хатын оқуын да бардырып, Черкес қала реанимациясында да құлық еткен. Врач кевінде бірінші абытларын қиын шақта, пандемиядың басланғанды етпе керек боды. Босылып, алды да құлығында икон ярдамені. Пандемия басланған заманда біздің бас врачымыз бізді жиып, саулаймызды, саулай құлықшыларын айтты. Госпитальдар ашлаққа яуап керекті. Разы болдым ашес, айтқанда бармаға да сонда. И мына праздничный күндерді, сол бізім главныйымыз айтты, сөйтіп саға звант етіклер, икон ғораттағылар, баляқсыма. Мен басында қорқатайым, потому что балам бар кішке, үйде әйелім қалдырмаға, біраз переживать етіп, қайғыратайым. Сонымен, разы болдым, потому что білмей керек құлықты, адемлерге ярдам етпей керек. Ең қиыны маға еді, мен көпті болмайды құтылғаным оқуды. И стационардың құлығы мен бек, айтпайма, прям бек ару нөтеме деп, все равно это маға яңыз атеді. Мен әткемен поликлиникада, поликлиниканың құлығыман алысқаман. А стационар яңы мараз, білмей, біраз, яңы только ашылған. Бек қорқатаным. Құлғы өтіп асланында аңладым, что қорқпаға керек тозаттан. Адымге сен ару өтесін, сен со құлықты сайлағасын, сен со құлықпан адымге ярдам өтесін ару. Сонман, думаю, лучше барайым, үйренейім, білейім көп затты. Ең қиыны адымлердің қиынанатан көрмеге. Ордын қайт қиынанып, қайт ауританын. Марас, қайтайтайым, ондыда еңгіл заттуы. Біреуді еңгіл кетеді, біреуді қиынлы кетерді. Көзіңе қарап, ярдам сақлағанын ең қиын, қайттайымды. Біз өткеміз терапияда, бұған күндеріміз бізді реанимацияда көтірет әнеділер. Қайдам совет бермей, қайдам консультироват етпеге. Все равно анда ятақ әдімлерді аппаратта әнеде көзіңе қарап, ең қиын, наверное, соборы, юрокке бек ауыр все равно. Ауыр маразван төсекке кірген адемлерді күн сайын көріп, олардың қиналғанларын көзілеген айлақта қиын еді деп ескерет Зульфия. Ама онадан да басқа үйдегілерді кішкі сәбиді айдан артық көрбеклік икон сынау болды. Бір ай бір ема мен сонда тұрдым. Бек қиын еді, ше бала сағына тән еді, бала көргісі келі тән еді. Мен үйімгі бармай тәнім. Бала сағына тән еді, үзілей тән еді. Кішкі менде қорқа тәнім. Госпитальді қайтқаннан соң маған еңіледі. Уже көзіңмен көргесін, адемен қайт қиланатан, адемге болшы зат яраса тағанын. Деп қарасаң, онда да қайттайымды, прям сверх басқан азначене дінеде бармайды. Со алдыңындай, со вирус тағындай, со не, со антибиотики, со лечене варатанет. Но кенеде біраз уже қайт мараз өзін проявлятты тегін, қайт көргіс тегін, қайт адам қиынағын уже білетәнен, сақылайтәнен уже, мүні деп ома боляғын, қайым аниты көрспе болақ деп, біреуді еңіл кетпе болақ деп, құлғытпе біраз еңіл еді. Госпитальден соң өзінің ұс орнына қайтып, яс врач Ноғай районда ковидпен ауырғанларма құлғытып басылады. Адамдарға ярдам ету, қол созу, ауруын емлеу, икон ем яуаплы іс дейді ол. Ене сол менің жүрек шақыруыма сайланған жолым. Ем оны бір затқа да ауыстырмас едім, деп санайды Зульфия Мижева. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар.
Білдіруголик осы өз қолығын бұттырды. Келі атырған еммат тек үйгі хабарларда кесін. Яқшылықтан қалыңыз.